Таң атты. Saat qancha bo'ldi ekan? Soat 7 o'qibdi. 7:30da sog'ib qolish kerak. Borib tomoq olayın. Birinchi qo'l yuvamiz. Eng birinchi hojat qo'l. Shu sabun. Sabun olaylik, sabunмен juvaylik. Sabunмен juvaylik. Aytib qo'yaylik-da. Qo'limizni qayta juvaylik. Endi qo'l kelib turgan oldi. Бар таможинмен. Бүгіндікке осы сорпа жетер. Себеп жедім. Бару сабаққа асығып бару керек. Кешігем қазір. Кешігем. Сабаққа бару керек. Так, бүгін бейнелеу болады. Потом математика мен қазақ тілі. Все будет. Сумканы жаттап салып алайын. Вот, кеттік. Саламатсыз ба? Сәлеметсің бе? Саламатсыз ба? Сәлеметсің бе? О, саламатсыздар ма? Так, кешіріңіз, өтіңіз. Мен сабаққа кешігіп бара жатырмын. Жүгір сабаққа. Жүгір сабаққа, жүгір. Тез. Жүгіру керек сабаққа. Так, жүгір. Бол. Тоқта, жүгір. Адасып кеттім мен. Сабақты мектептің жолын ұмытып қалдым. Сөйтсем олай емес, бұлай екен ғой. Ол жүгір. Мұнда біздің президент отырады. Жүгір, давай. Шаршадым, жаман шаршадым. Мектепке жақын қалып. Тез болу керек. Тез. Ол келіп те қалдым. Енді мектепке кіріп, сыныпқа кіріп, сабақты оқып шығу керек енді. Қайтеміз. Ұнамайды сабақ деген. Так, көтерілік. Аяғым. Қайдам мен? Бұл жерде емес. Так. Химия сабағы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба? Так. Досым, не oldu сендер қалай сабаққа кешігіп келдің? Мен ұзақ қалыппын. Так, бұл сурет салайық. Болды ма сурет салып, апайға барып қойдым енді. Барып математика сабағына қарайық. Дала тұман. Апай, саламатсыз ба? Не үшін өзіңіз ғана? Мен күттіңіз ба? Жарайды, онда сабақтастайық біз. Математика. Апай, есеп қоя қазір. Апай, на есеп қоя. Қас. Так, 5 көйту 8-тен 40, 59 шығады.
жазайын тақтаға. Теңгелі 9. Апай дұрыс қоя. Дұрыс. О, апай, рахмет. Болды, мен боспын ғой. Енді қазақ тілші апай. Ой, апай, қайдасыз? Амин. Апайың қазақ тілі? Иә. Жарайды. Маған зат есімнің анықтамасын айтып бер. Зат есімнің анықтамасын заттың атын білдіретін сөздерді зат есім дейміз. Олардың сұрақтары кімдер, нелер, кім, не болып қойылады деп аталады. Болды. Рахмет, боссың. Кете бер үйіңе. Рахмет, апай. Саған 5 бүгінге. О, рахмет. Енді мен үйге бару керекпін. Бүгін ойымда кішкене қыдырып қайтайын ба деген ой бар да менде. Мынандай тұман кезде қыдырған білдірілі екен. Көрейік. Енді асықпай барамыз. Салық қарайтын кезде асықамыз да, қайтқан кезде асықпаймыз. Қаңа қарайсың. Үйге жеттім ба? Әлде басқа жаққа кетіп қалдым ба? Мен адас кеттім. Тоқтаңыз. Мен адас кеттім. Так, сабақ мына жерде. Мұнда сабақ. Мектеп осы жерде. Мектеп мұнда. Мектеп мені мұнда. Мен шығам. Бұлай жүреді екен ма? Сабақтан 5 алдым. Ура! Жаль, что ли, мен ата-анам басқа қалада. Мен оқуға келдім осы қалаға. Так. Енді қалай жүрем? Жоқ, кәдімгі адасып отырмын мен. Мынау мектеп. Жүрдім, келдім. Қайтып бұрылам. Жоқ. Қайтып бұрылам. О, таптым. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Бүгін кішкене қыдырып қайтайын. Осы мүсін ұнады ше. Кім екенін білмеймін, бірақ ұнады маған осы мүсін. Кім екенін білмедім. Нұрсұлтан Назарбаев шығар. Біздің президент. Сәлеметсіз бе? Сіз менің этажым емес шығар. Кіре алмай қалдым. Болды енді. Барып тамақ жеп алмасам болмады. Мынау тамақ жемесем. Ет бар ма еді? Ет жегім келіп тұр. Так, ет жейік. Бұны сорпа жейік. Потом ет жейік. Потом тоже ет жейміз. Қарным тоймай қалды мен. Так, ет жеп істедім. Ойна, қарымда бір тоймай жатыр ғой.
осыяқта отырып жей берейікші. Болды, қазір кішкене ұйықтап алайын. Достар, сіздермен бірге болған мен Дико KZ. Достар, егер де осы видео ұнаса, сіздер лайктарыңызды басыңыздар да смело лайк және каналға тіркелу. Сау болыңыздар. Видео ұнаса лайк басыңыздар және каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Дико KZ. Қош, сау болыңыздар.